Аида Нұрдәулет үшін студияға келді. Махаббат жеңді. Сүйінші көрермендер мен қолдаушы апалар. Қырғызстандық ару қызымыз Аида Бишкектен ат терлетіп Қосылайық студиясына Нұрдәулеттің соңынан қуып келді. Еске салайық, Аида мен Нұрдәулет жұбы осыдан 2 ай бұрын айырылысып кеткен болатын. Тіпті Аида осы жайт үшін мисс Джулияны кінәлағаны ел есінен әлі де кеткен жоқ. Нұрдәулет эфир барысында Аидадан кешірім сұрады. Аида көзіне жас алып Нұрдәулетке ештеңе айтпады. Дегенмен Бұтябай мырза Аидадан өтініп сұрады. Нұрдәулетте соңғы қадам қалды. Не үйлену, не Аиданы өмірінен сызып тастау. Желі қолданушылар мен қолдаушы апалар жарыса жазды. Аида эфирде не болды сонша көзіңді алайтып басыңды шайқап. Шешілмейтін түйін жоқ, кешірімді болыңдар. Араларыңда болған сынақ деп татуласыңдар жандарым. Тормыз екеніңді дәлелдедің ғой. Кейін өкінесің, сыйламайтын бала Аиданы да сыйлай алмайды. Екеуі қосылса да түбі ажырасады. Аида қалмайды екен артынан. Қыздың өзі барлығына көніп отыр ғой. Тіпті алып кеттік деп отыр. Өле ғой, осы сөзге апардың ғой. Нұрдәулетті мықты деуші едіңдер. Осы ма әлсіздігін көрсетіп. Алда қасишы бас екеу болмай, мал төртеу болмайды. Еркек басшы болса әйел қосшы. Деп жарыса жазда ашуға булыққан көрермендер. Аида мен Нұрдәулет қайта қосыла ма? Ол жағы әзірге белгісіз.